Баршаңызға сәлем. Сиыр етімен манты жасаймыз. Суға 1 шай қасық тұз қосып дайындап аламыз. Тұз алған суымызды ыдысымызға құйып, үстіне 600 грамм ұн салып, қамыр илейміз. Бір ас қасық сұйық май қосамыз. Орташа қатты қамыр илейміз. Бетін жауып жарты сағатқа қоямыз. 550 грамм сиыр етін алып, майдалап турап шығамыз. «700 грамм пиязымызды алып тоже майдалап турап шығамыз. Бір шай қасық тұз қосып, пиязымызды жақсылап еземіз. 100 грамм қойдың құйрық майын алып, турап қосамыз. Бір жарым шай қасық тұз, 2 шай қасық қара бұрыш және 1 шай қасық приправа на косточке қосамыз. Су 50 грамм. Жақсылап араластырамыз. Дайын болған қамырымызды алып 3 бөлікке бөліп аламыз. Орташа қалыңдықта қамырымызды жайып, кесіп аламыз. Қатты жұқа болмауы керек, өйткені етімізді қолдан туралғаннан кейін мантымыз езіліп кетеді. Бір ас қасық салмамызды салып, мантымызды түйіп шығамыз. Дайын болған мантымызды алып, мантаваркеге салып, 40 минутта орташа газда пісіріп аламыз. Ас болсын.